Әлемнен бірер ақпар. АКШ президенті Дональд Трамп Америка елшілігін Тель-Авивтен Иерусалимге көшіру жоспарын растады. Бұл туралы ол палестиналық лидер Махмуд Аббаспен телефон арқылы сөйлесу кезінде айтып өтті. Халықаралық агенттіктердің хабарлауынша Аббас оған бұндай қадамның арты қауіпті және аймақтағы елдер тыныштығын бұзып әлемге қатер төну мүмкін деп ескертті. Сонымен қатар Трамп елшілікті көшіру мәселесін жақында ғана Иордания королі II Абдулламен де талқылаған болатын. Ал батыстағы бұқаралық ақпарат құралдары Вашингтон Израиль астанасын Иерусалим деп жария етуге жақын қалды деп жарыса жазып жатыр. Осыдан бірер сағат бұрын келіп түскен мәліметке қарасақ, Трамп өз шешімін бүгін жария етуі тиіс. The Hill басылымының директоріне сүйенсе, қазір Құрама Штаттарының елшілігіндегі қауіпсіздік шаралары мейлінше күшейтіліп жатыр.